Негізінде осы басталға бері кешікпей сондай болып қалып жатыр арасында. Енді бізде кешігеміз деп специально істеп жатқан жоқпыз ғой, жаңа мөлдір айтқанда ұялмай отырсыңдар ғой дейтіндей. Просто сондай ситуация болып қалды да, и бір сендердің уақыттарын алатындай болып кешіккен жоқпыз ғой, мөлдір шыны керекші. Жоқ, эфирдегі уақытты айтып жатыр. Таныстық пен үміткерлерді талқыға салғаннан бұрын біз осы жерде бір мектеп оқушылары құсап отырамыз. Кім бар, кім жоқ, кім кешікті, неге кешікті деп. Ол да біздің уақытымыз ғой эфирлік. Және мүмкін түнгі уақытта тиктокта отырып би билемей, осылай ертерек жатып, сәресіне тұрып, одан кейін сәресінен кейін қайтадан 1-2 сағат ұйықтап келу керек шығар. Мен тиктокта отырып билеп жүрген жоқпын. Биін, шығыс биін билемей, кіндік көрсетіп. Қайдан көрдіңіздер қазақтың жігіттері ондай биді әлеуметтік желіде билегенін? Сіз маған айтып отырсыз ба? Жоқ, Ақтөреге айтып жатырмын. Біз Ақтөре, біздің мақтанышымыз, біздің спортшы жігіт. Диана ханым, өмірде... Ананы маған жіберген кезде ашқым келмеді Ақтөре. Шын айтам. Жоқ, Диана ханым, ол ондай аса емес қатты. Көрсетейік бе? Жоқ, көрсетпей қойыңыздар. Енді аса емес болса көрсетейік дегенім ғой. Көрермендерді қазір білмейді ғой, ол кісілер тиктокта отырмайды. Апаларымыз, әжелеріміз. Жоқ, енді ол әшейін қалжың ретінде болған нәрсе ғой, Диана ханым. Главный ол жерде бірдеңе жазып алған жоқ му, бетіме жаңағыдай қазан киіп алған жоқпыз деген сияқты ғой. А так нормально, Диана ханым. Білмеймін, салыстырмалы түрде қазан жақсы ма, би жақсы ма ойланып қалдық қой енді негізінде. Білмеймін енді, жігіттер, өз еркілеріңіз ғой, әрине, өз парақшаларыңыз, не істесеңіздер де, қандай би билесеңіздер де, бірақ өздеріңіз енді ел алдында отырған соң, жігіт болған соң, жігіттік намыстарымыз деп шырылдағаннан кейін, кей сәтте осындай дүниелерді де ойлағандарыңыз жөн болар. Қыздар енді айтқанда сондайсыздар ғой. Қыздар, қандайсыңдар, ұялмайсыңдар ма, мына киімдерің не дегенде, мен ойлаймын енді жігіттерге де кішкене өз-өздеріне біз жігітпіз дей бермей, өз істеріне де, алды артына да кішкене көз жүгіртіп қарау керек.